Саламатсыздар ма, құрметті 4-ші сыныптың оқушылары, мен бүгін сіздерге 4-ші сыныптың математика сабағынан 34-ші сабақпен таныстырып, соған сәйкес есептердің шығарту жолдарын түсіндіріп көрсетіп беретін боламын. Бірінші тапсырмада мен шамалардың жылдамдық, уақыт, қашықтық, өзара байланысының формуласын білемін және түсінемін. Шамаларды табу формуласын жазып шық дейді. Яғни бұл жерде S дегеніміз не еді? Соны еске түсіріп аламыз. S дегеніміз ол жол. Жолды анықтау үшін біз жылдамдықты көбейтеміз уақытқа. Yani V degenimiz bu jıldamdıq. Jıldamdıqta tabu üçün, yani jolda S'ti bölemiz vaqtqa. Vaqtta tabu üçün, yani jolda bölemiz jıldamdıqqa. Osınday formulalar bar edi, esterinde bolsa. Kelesi tapsırma, men formulalar qoldanıp, qozalısqa berilgen esepterdi şağara alam degen, yani qanday deskriptor kösetpim, ne jumıs jasay alatındarımdı, qanday formula ekenin qozalısqa berilgen esepti, yani formulamen anıqtau kerek. Есепті шығару жолын жаз. Егер тік ұшақ 548 км/сағат жылдамдықпен 4 сағат ұшатын болса, қандай ара қашықтық ұшып өтеді дейді. Ол үшін яғни жолды табуымыз керек. S тең 548 көбейген 4 болады. 504 көбейтсек 2000 болады. 40-ты 4 көбейтсек 160 болады. 8-ді 4 көбейтсек 32 болады. 2100 92. 2192 километр. Қанша болады километр? Осындай жол басып өтеді деген сөз ол ұшып өтеді. Яғни көбейтіп тексеріп көресіңдер мұның жауабын дұрыс еместігін. Яғни шарты жолы осындай ретпен анықталады. Келесі, сызбаға талдау жасап, қозғалысқа берілген есептерді шығартасыңдар. Сызбаға сәйкес келетін өрнекті тауып, белгілеңдер дейді. Яғни бұл жерде V дегеніміз яғни жылдамдық 1 сағатта мына велосипедші 24 км жылдамдықпен жүреді екен. Сағатына 24 км. Уақыт 4 сағат екен. Демек, жалпы жолды табуымыз керек. Ол үшін S тең 24, яғни жылдамдықты көбейтеміз 4, яғни уақытқа. Жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. 4-ті 20-ға көбейтсек 80, мына 16.96 км. Енді осыны анықтайтын формуланы табамыз мына жерде өрнекте. Ол 24 көбейту 4 міне. Түсінікті ғой. Келесі. Кесте бойынша есеп құрастыр және шығар дейді. Кері есепте құрастыр және оларды шығар дейді. Яғни V дегеніміз жылдамдық, T дегеніміз уақыт, S яғни жол, S тең. Жолды табу үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. 58 көбейген 6, 56 көбейтсек 300, 68 көбейтсек 48, қосамыз 348 километр деген жауап шығады. Енді осыған кері есеп құрастыр дейді. Яғни кері есептің мен шартын ауызша айтамын. Сендер оны жазып алуларыңа да болады. 348 километр жолды. Мына жерде ештеңе жоқ. Сұрақ деп аламыз. Кері есеп деген осындай ретпен анықталады. 348 километр жолды сағатына 58 километр сағат жылдамдықпен жүру арқылы қанша уақытта жүріп өтеді деген сұрақ құрастыруға болады. Ол үшін 348-ді бөлеміз 58-ге. Сонда уақыт шығады. Қанша болады уақыт? 6 сағат болады. Түсінікті ғой. Дәл солай, мына жерде 6 сағат берілді. 348 километрді 6 сағатта жүріп өтсе, оның жылдамдығы қанша дегендей сұрақтар құрастыруға болады. Ол үшін 348-ді 6-ға бөлеміз. Сол кезде 58 деген жауап алынады. Түсінікті ғой. Кері есеп деген осындай тәртіппен жазылып шығады. Яғни есептің шарттары да сондай тәртіпте беріледі. Келесі тапсырма. Қала аралық автобус 552 км жолды 8 сағатта жүріп өтті. Ол қандай жылдамдықпен қозғалған? Оны табу үшін есеп шығаруға арналған формуланы қоршапсыз дейді. Яғни қайсы біреуімен анықтайды. Қала аралық автобус 552 км жолды 8 сағатта жүріп өтеді. Ол қандай жылдамдықпен? Жылдамдықты анықтайтын формула V мен белгіленеді. V барлығында V мен берілген. Енді V-ның формуласын табуымыз керек. V тең S бөлінген T деген формула бар еді. Ол формула мына жерде көрсетілген міне. Енді осыны қолданып біз есепті шығартамыз. V тең 552 бөлінген 8. 552-ні 8-ге бөлеміз. 55-тің ішінде қаншауы бар? Жетеуі бар. 54 шыға ма? 54 шықпайды, 56 шығады. Демек, мұның ішінде қаншауы деп қарастырамыз?
8 6 o var деп алабыз. 48 болот. Мына жактан 5 бар, мына жактан 3 бар. 5 2 7 болот. 72 болот, мына 9 болот. Демек жообу 69 км/сағат. Мине жообу осындай болот. Түшүнүктү ғой?